Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli gazeteler. WhatsApp желісіне кіріп, әр түрлі пікірлерді тыңдап, сырттағы қан жұтып жатқан бауырларымыздың тағдырына ортақ болып отырамыз. Өрелі өнегелі игілікті қызмет істеп жатқан бауырларымызға қуанып сыртынан оларға үлкен тілеулес болып, олардың азаматтығына риза болып, олардың жолының ақ болуын ел үшін істей беруін тілеп отырамыз. Әрине барлық қазақ сөйтеді деп ойлаймын. Десе де, мынау шынында да қазір мынау біраз осы қызметті істеп жүрген атажұрт еріктілерінің басшысы Серікжан бауырым туралы алақ ұйын әңгімелер басылар емес. Тіпті үдеген үстіне үдей соғып неше түрлі адам сенгісіз сөздер, өсектер өрбіп жатыр. Шынында да осы бауырлар, бұнымыз ұят қой. Құдай көріп тұр, ел көріп тұр, жұрт көріп тұр. Қанша миллион қазақ тыңдап отыр. Кімнің не істеп жатқанын көріп отыр. Бәріміз де көріп отырмыз. Осыған кішкене наразы болып жүрген бауырлар өздеріңді көріп отырсыңдар. Бір мезгіл болмағанда сол бауырдың қасына барып, сол бауырларыңмен бірге істес болып, сол жүгіріп жатқан жолды бірге басып, соның қасында жүріп, шынайы ниетпенен көңілдеріңіздегі реніштеріңізді алып тастап, азамат ретінде бір елге білек сыбанып, болмағанда бірер конференциясына қатысып, бетпе-бет сөйлесіп, Серікжан айтқандай, жаны ауырғанын айтқандай, бетпе-бет келіп сөйлесіп, бауырым сенің мінежерің мынандай, мінежеріңде мынандай кемшілігің бар, немесе мына сөзді артық айттың, деп егерде көңілдеріңізде түйген бір реніштеріңіз болса, ашық кісілік жолмен, адамгершілік жолмен, азаматтық жолмен шешуге болады ғой бауырларым-ау. Шынында да соткының артына отырып алып, ойымызға келген істі айтып, тыңдарманды немесе мынау елдің жағдайына алаңдап отырған әрбір азаматты көңілін бөле бердіңіздер ғой. Шыныменен кісілік жолында Құдай деп, Алланы ойлап, бізді жаратқан иенің көріп тұрғанын, естіп тұрғанын, біліп тұрғанын бір мезгіл есімізге салып, бір адамгершілік жолыменен тіпті мақұл көңілдеріңізге кей сөзі келіп жатса, кешірім жолымен қарап, ол бауырымыздың істеп жатқан ісіне бір ризашылықпенен, шынайы бір адамгершілікпенен қарауға болмас па еді. Шыныменен мынау елбасына күн туған кезде етігімен су кешкен, жар құлағы жастыққа тимей жүрген осы бауырымызға неге сонша шүйілдік? Неге? Мен өз басым Серікжанды Серікжан болғалы білем десем, артық айтпаған болар едім. Ол менің жерлесім, сондықтан да білемін. Ол менің қаламдасым, сондықтан да білемін. Ол менің қазағын сүйген, қазағының тілін, ділін, дінін сүйген шынайы бір қазақ азаматы, сондықтан да білемін. Жерлес болып білетінім, екеуіміз бір ауылда тудық. Мен аға, ол іні болды. Қаламдас болып білетінім, мен де қолыма қалам алып әдебиетке араластым. Ол да іле шала артымнан інім болып қалам алып әдебиетке араласты. Әдебиетке жақсы деңгейде араласты. Оны өздеріңізде білесіздер. Ол кезінде мемлекеттік тұлпар сыйлығында алды. Әрине, Қытайды мақтап, Қытайды жақтап емес,
koluna Kuday bergen kalam men, Alla bergen talantı men, osu kazır sizben biz ult yolunda istep jatkan isine kanday jarkıldap kirse, kalam ustagan kezde edebiyetke de sonday jarkıldap kirgen ol, sol jarkılı men alda. Bunu sizler eşkiminiz ötürüp diye almas edinizdir. Al endi 2009 jok 97-ci jıldarı men ol kezde osu oralma meselesin kötürüp jürgen kazaktın biri bolatımın. Ötürüp diye almaysızlar. Osu jerde birazımız sol arttağı eldin tağdırına küyünötün azamattar edik. Her birimiz her türlü dengeyde соған қолымыздан келісінше қызмет етіп жүрдік. Арналарда, басылымдарда сол Қытайдағы қазақтың мәселесін, тағдырын көтеріп жүрдік. Жоқ дей алмайсыздар. Мен өз басым президенттің алдына шейін көтерген қазақпын. Жоқ дей алмайсыздар. Дәл сол кезде Серікжан Өшшөрде студент болып келген. Сол кезде 2000 Қытайдан келген оқушының мәселесіне араласты. Бізді араластық. Епірді араластық біз кәдімгі. Пікір көтердік. Серікжан кәдімгі қолымен араласты. Мынау қыздар университетінде оларды бір жылдық дайындыққа апарамыз. Сол жерде дайындаймыз деп студенттерді, Қытайдан келген студенттерді сол жерге тіркеп жатқан кезде әр бір тіркеген оқушы үшін ата-анасы жоқ Қытайдан келген өрімдей жас бүгін ғана мектеп құшағынан шыққан балаларға кейбір пысықайлар ортасынан тегін тіркейтін жерге ақша талап еткен кезде 7 түннің өзінде сол Серікжан солардың ортасында кәдімгі қанды балақ тұлға ретінде кәдімгі бір ұлтын жанымен сүйген ұлттың арланы ретінде ұлттың бір нағыз азаматы ретінде сол жерде жаңағы оқушылардан ақша бұлаушылардың алдын тосты. Соны камераға түсірді. Соны болғызбауға жанын салды. Артында оны кәдімгі полициялар ұстап, неге бұлай араласасың деп. Және ол жердегі тағы да сол ортадағы делдалдардың кесірінен, тағы да сол ақша құмарлардың кесірінен, жаңағы жөнсіз, жосықсыз, заңсыз нәрсеге кедергі болғаны үшін, оны сыртынан көрсеткені үшін Серікжанды тағы да неге бұған араласасың деген деп оны кәдімгідей 1-2 сағат болса да оны ұстады. Бірақ бәрібір бұның не үшін жүргендігін білгесін, шарасыз, амалсыз оны жөніне қоя берді. Міне Серікжанның бұл жігіт кезі болады. Нағыз жас сайып қыран кезі болады. Немесе жас батыр кезі болады. Елешала Үрімжі консулындағы заңсыздықтарға тосқауыл болды. Ал енді бұндайды айта беретін болсақ, таң атпайды, кеш батпайды. Серікжан бауырдың істеген жұмыстары ұшан теңіз, бауырларым, сіздер оның қасында жүрген жоқсыздар. Онымен бірге тамақ ішісіп, бірге дастарқанда болысып жүрген жоқсыздар. Сондықтан да сіздер өсікке көбірек, оның артынан шыққан өсікке өздеріңіз шығарып, өздеріңіз таратып жүрген өсікке бегірек сеніп жүрдіңіздер сол кездің өзінде де. Ал содан бір мезгіл өткеннен кейін Серікжан сонау Қытайдағы қазақтың ішкерге алдан жалған алдаушылардың алдауына еріп
Ana ekonomikadagı çeңберлеу мәселесіне, сол çeңберге түсіп кеткен қазақ мәселесіне, қазақ студенттерінің мәселесіне араласты. Өзі құпия барып, сонау баяғыдағы зүнни зиініп өткен жерден хабарлар жасады. Оны Қытайдағы сен қазақ күлтегін сайттарына жариялады. Өтірік деп көріңізші. Рас қой. Рас. Ал сол күлтегін менен сен қазақта және басқа сол жердегі көп деген әлеуметтік сайттарда Серікжан өз жердегі қазақтарды ағартуға, өз жердегі қазақтарды отанына көшуге, өз жердегі қазақтардың дінін ұстап қалуына, тілін ұстап қалуына қызмет етпеді ме? Етті. Онда да оның қасынан, сол сайттардан оған қарата қаншама қазақтың азаматтары қарсы тұрды. Бірде бірі өз атымен шыққан жоқ, өз атымен көрінген жоқ. Және экранның артында тұрып, жасырын аттар менен не істемеді сол азаматтар. Күні бүгінге дейін аттарын жасырып кетті солар. Соның ішінде көктүрк деген де азаматтар бар болатын. О кезде мың бір сапарды жазды. Мың бір сапарда не айтылмады бауырларым? Чыныменен сол мың бір сапар қазақты арандату үшін істелген жазылған дүние ма? Құдайды аузымызға алып, жүрегімізбен ойлап тұрып, Құдай алдында айтып көрейік шыған екей. Тіпті ол халыққа халықтың өз басып таратуы менен қанша том кітап болып шықты. Оған барлықтарыңыз куә болдыңыздар ғой. Осы қазір осы Алматыда соған куә болған қаншама қазақ оралманы отырсыздар. Отырмыз, мен де бармын соның ішінде. Мен сол кезде Құлкер деген азамат, Құлкер деген атпенен кірдім. Ол сайтқа, сайттарға. Құлкер деген қаламатпен кіргенім менен өз жердегі тұтас жариялаған шығармаларымда Құлкерім ел емес болып жарияландым. Мен өмірімде бір ақ ат қолдандым шығармашылығымда. Оның ондағы мақсатым не? Не айтсам да өз сөзім өзімдікі деп. Ал сөйтіп сол жерге кірген мені де Серікжанға дұшпан болып алған, тісін қайрап алған қазақтың қайран ұлдары қаламының басына іліп алып, алай жұлқып, балай жұлқып айтпағанын айтты. Естімеген сөзімді естідім. Өмірімде естімеген сөздерді естідім. Өмірімде естімеген боқтықтарды естідім. Өмірімде естімеген жалаларды мойныма іліп алдым. Сол біздің қандастардың, кейбір қандастардың, әрине бүтін қазақты айтып отырғам жоқ бұл жерде, кейбір қазақтардың бір сайтқа 10-20 атпен құбылып кіретін әлде кімдердің неше түрлі атпен кірген, неше түрлі атпен кіріп, сенің әр жағыңнан істік шәнтейтін, сондайды өзіне кәсіп еткен кейбір біздің қайран қазақ бауырларымыздан. Серікжанға дұшпан болған, неге дұшпан болғаны өздері біледі. Дұшпан болып алған кейбір бауырлар маған да дұшпан болып қалды. Рас қой, өтірік дей алмайсыздар. Сол қызығы, сол бауырлардың бір парасы сол кездің өзінде осы Қазақстан топырағында отырыпты қызығы.
Осы Қазақстан топырағында отырып Қытайдағы сайтта салғыласты. Мен өз тарабымнан олардың ешқайсысымен алғашы байқамай бұл не деген сұмдық деп кейбіреуіне жауап бердім. Бірақ ол азаматтар сенің жауабыңды еститін азаматтар емес еді. Ақ десең көк дейді, бас десең құлақ дейді, көз десең аяқ дейді. Қысқасы қисық, қисық сөйлеу, әйтеу, не сөзің болса да содан бір кері жағын табу. Қанша дұрыс жан діліңмен сөйлеп тұрсаң да содан жамандық іздеу. Бұл біздің қазақтың, қазақтан туған қай азаматтың мінезеді, қай азаматқа жарасатын мінезеді, қай азаматқа жарасатын әдебеді. Міне сол кезде қанжылық қып, нен айтса соған жабысып, содан қателік тауып, содан пікір тауып, әйтеу елге қарсы қоюға тырысып баққан қанша аты жоқ сөзі бар, сөз болғанда да қыңыр пікірдің иелері болды. Куә болдық. Құдай куә, біз куә. Содан бір мезгіл Серікжан тіпті ефірлерге шығуды қойды. Маған айтты: ағатай, міне көрдіңіз бе? Менің бауырларым, мынаның бәрі маған біреуі ондаған, отыздаған атпенен кіріп, осылай болып жатыр деді. Мен де оны сезіп үлгірдім. Өйткені мен ол жерде 3 жылдан артық сол жерге шығарма жариялап тұрдым. Біліп тұрдым. Сөйтіп Серікжанның қарсыластары менің де қарсыласым болып қалды ол кезде. Ал бірақ мен олардың ешбіріне де қарсыласқан жоқпын. Қарсыласуды ойлағанда жоқпын. Олар қанша жаман сөз айтып жатса да, әке бабамды тұқым тұяғанымды боқтап, аузына келгенін айтып жатса да, мен бір ақ ауыз сөз айттым. Ассалаумағалайкум ва рахматуллахи ва баракату. Алланың сәлемі, рахметі мен берекеті болсын саған деген сөзді айтудан танбадым. Серікжан күлетін: аға, бұл сабыр сізге беріліпті деп. Серікжанмен апта сайын, мүмкін одан да жақын кезігіп тұрдық. Қай жерде болса телефон соғысып тұрдық. Серікжанның қанша жазып жатқан нәрселерінен 100% демей-ақ қояйын, 80% дүниесінен хабарлымын. Оның өмірінен хабарлымын, оның тұрмысынан хабарлымын, оның әке-шешесі менің де әке-шешем. Ол кісілер өте зиялы адамдар болды. Сол әулетте, біздің туған жерде ол кісілер өте беделді кісілер болды. Ол кісілер ұлттың ағартушысы болды. Ұлттың қараңғысынан жарыққа алып шыққан зиялы мұғалімдер болды. Мыңдаған қазақты тәрбиелеген, әрі сүйікті қазақтың ұлдарының атанасы болды. Біләш ақсақалды бала кезімнен білем десем, тіпті менің әкемменен де жолдас болған кісілер. Ол кісілер біздің дастарқанымыздан үнемі дәм татып келген. Біз де ол кісілердің дастарқанынан үнемі дәм татып отырған дәмдес тұздас адамдармыз, құрметті жақсылар. Мен Серікжанды қысқасы қойымыз қоралас болған бір ауылдың баласы ретінде, артымнан ерген інім ретінде, өте талантты інім ретінде, өте сөзмер, сондай тіл жақты, сондай алғыр, сондай жаңашыл азамат ретінде білемін. Бисмиллахир рахманир рахим.
Серікжанға Құдай Тағала шешендікті берген. Серікжанға Құдай Тағала көсемдікті берген. Серікжанға Құдай Тағала батырлықты берген. Біздің батырымыз ол. Мен оны мақтайын деп отырғам жоқ. Мынау әрине оны мақтап отырғаным емес. Оның мінезінен, сәрекетінен біздің қазіргі танып жеткен оның нақтылы тұрпатын айтып отырмын. Осы соңғы Қытайдағы мәселе шығардың алдында WhatsApp сонан кейін Вишин желілерінде Серікжан қайтадан атқа мінді. Ондағы мақсат Қытайдағы қазақтардың басына төніп келе жатқан мәселені зерттеп енді келе жатқан дүниенің алдын алу еді. Оның бәрінде де мен оның қасында болдым. Бәрінде мен қасында болдым. Осы ұйымдастырып кәдімгі лекциялар ұйымдастырды. Қытайдағы қазақтың алда келе жатқан тура қазіргі зорлық зомбылыққа ұшыраудың алдындағы алақ ұйын кезең еді. Олардың келуін тезірек келуіне қызмет етуді көздегеннен туған ой болатұғын. Дайрылайып деген дүние шықты ортаға. Қазақтың барлығын Қазақтың көбін жалған дәрі емес, дәруменмен алдау бір кезең шықты. Ақша құмарлықтан осындай пәле ортаға келгенін бәріңіз білесіздер. Онымен бір топ қазақ азаматтары араласып, сонымен айналысып кетті. Бірақ Серікжан онда да жарқылдаған алдаспандай жарқылдап алдыға шығып, сол дәрілайып деген пәленің алдын тосты. Рас қой. Ол миллиардтаған ақша дағылып жатқан. Оның артында неше түрлі мүдделер тұрып еді. Сол мүдделердің қысымы да тұрып еді. Сол мүдделермен бетпе-бет келді. Кім үшін? Айтыңыздаршы, ойлаңыздаршы, кім үшін? Қазақ үшін әрине. Үйткені қазақты қазақ жей бастады. Қазақты қазақ алдай бастады. Міне сол кезде Серікжан тағы да ортаға атырылып шықты. Ол кезде тағы да қазіргі секілді өсек бірде тоқтаған жоқ. Тоқтамақ түгілі үдеп тұрды. Оған не айтылмады? Оған өшескен, үнемі өшесіп, өшесуді бір өзіне жолдас етіп алған кейбір азаматтар сол кезде де қарсы тұрып жатты. Өсекті боратып жатты. Бірақ бәрібір Алла қолдап Серікжан олардың бәрінен де өзінің діттеген қазағына жеткізейін деген мақсаты мен ойын жеткізді. Жаңағы дәруменге болған зәрумендік, жасанды зәрумендік. Халықта не күні бар? Халық алды ғой. Бірақ дегенменен бұған болған алдамшылықты тосты. Оның жолын кесті. Рас қой. Өтірік дей алмаймыз әрине. Рас. Бірақ сол кезде де қаншама адам оған жау боп қалды. Не үшін? Мүдде үшін. Өзінің жасап жатқан ақшасы қиылғаны үшін. Бірақ есесіне Серікжан бекерге алданып жатқан қарагөз халқын, қарагөз қарындастарын, бауырларын құтқарды. Рас қой, өтірік дей алмаймыз әрине. Бірақ бәрібір бұған да көз жұма қарайтындар табылды. Содан Серікжан маған айтты, ағатай осыны да қойдым мен, кеттім. Қойшы болды. Қайтадан кәсібіммен айналысайын деп, ол Дубайға екі құлынын алып, жарын алып Дубайға кетті. Мен бармай ақ қойсаң қайтеді деп едім. Жоқ, мына жұрттың сөзінен жалығып кеттім. Мені түсінбеді деді. Бірақ Дубайда ол тұрақтап сол жерде қызмет еткісі кеп кеткен Серікжан соңғы Қытайдың тура қазіргі зұлымдығының басталған кезінде
ол қайта қайтып келді. Тура сол кезде Дубайдың өзінде жатқанда Серікжан мәнімен хабарласып тұрды. Ағатай, мына нәрсемдай болып жатыр, қайтсек болады? Ағатай, мыналар мынандай қылып жатыр, қайтсек болады, пікіріңізді айтыңызшы, деп ақылдасып тұрды. Жанын қашанда шүперекке түйіп, қолына рухани қылышын ұстап жүретін, жамандыққа жаны қас бауырым өз жерде де тұрақтап тұра алмай, бұл мәселеге араласуды ешкім оның мойнына міндет етіп қоймаса да, қазағым менің деп жаны қазағымен бірге соққан бауырым өз жерден де барған мақсатын тастай салып, құлыншақтары менен жарын сүйреп тағы келді. Келе салып, сол келген күні осы жерде үлкен өздерінің осы жұмысқа жан ділімен араласа бастаған бауырларының жиналысына қатынасты. Бұны сіздер білмейсіздер. Бұны бірде бірін білмейсіздер. Себебі сіздер оның қасында жоқсыздар. Сіздер қасында болмағандықтан оны білмейсіздер. Бірақ біз оның әрбір сөзінен кейбіріміз, оның әрбір сөзінен жамандық іздедік. Ол кейде ашынып, әрине, ашынып ауыр-ауыр сөздер айтып қойған тұстары жоқ деп мен оны Серікжанды сүттен ақ, судан бұ жағынан тұнық деп айтпас едім. Себебі қолына қылыш алып, рухани қылыш алып, немесе халқын оятайын деп, халқының қан кеше бастағанына, зұлымдыққа тап бола бастағанына жаны шыдамаған Серікжан айналасынан бұл мәселені тосуға, бұл мәселеде атсалысуға жолдас іздеді. Бірақ оның қасынан көбіміз табыла бере алмадық өкінішті жағдаймен. Сондықтан ол қазақтың зиялысы деп бүгінгі дейін ел солардың аузына қарап келген тырнақшаның ішіндегі зиялыларына солар бір бұл ісімде я алдымнан шығып, я жанымнан шығып, я маған ақыл айтып, я мені менен бірге болсар деген ой менен оларға пікірін тастап көрді. Өкінішті жағдаймен оны ешкім құлаққа ілген жоқ. Ол пікірлерін қайта-қайта ұсынып көрді. Керісінше ешкім де назарына алған жоқ. Сондықтан да ашынып, ол рас сөздер айтты. Рас айтты ол. Ол сөздерді бәріміз естіп отырдық. Өз басым жаным шыдамады. Содан мен президентке ашық хат жаздым. Рас қой. Ешкім сөйлемей қалды. Ешкім үндемей қалды. Біздің қаламгерлерден сол кезде жәди соның көйін Дәулетбек Байтұрсын. Жәди Шәкен Дәулетбек Байтұрсын мақала жазды. Сосын мен қолыма қалам алып президентке ашық хат жаздым. 2017 жылдың 16 қарашасы күні жария болды. Ал бірақ біздің зиялы орта бәрібір үнсіз қалды. Бірен сарандап шыққан нағыз ұлттың ұлтшыл азаматтары Қазбек Иса сияқты азаматтар болмаса, негізінен дерлік зиялылар үнсіз қалды. Рас қой. Қытай күннен күнге қазаққа болған зұлматын ауырлата берді.
Rast koy. Серикжандын касынан Кыдырәлі табылды. Алла риза болсун. Кыдырәлі мен Серикжандын касынан осы қанды қасап қырғынға жаны төзбеген жастар келді. Рас қой. Ал параллел соның ұқсасында Серікжанға қарсы тағы да даушар үдей түсті. Не бір сұмдық жалалар жабыла бастады. Рас қой. Тіпті зиялы деп жүрген азаматтарымыз тағы да соның ішінен тағы да Серікжанға қарсылықтар басталды. Ол Қытайдағы қазақ мәселесін елге қазақстандық мемлекеттік ақпаратқа сол арқылы бүтін Қазақстан халқына жеткізгісі келді. Ал оған қарсы топ Серікжанның айтып жатқандары жалған деген бір ауыз сөзді жариялап бағуға тырысты. Рас қой. Оны неше түрлі ат қойып, атақ тағып, айдар тағып, оның артына от қойып, оның сөздерін мақсатты түрде жоққа шығаруға қызмет етті. Рас қой. Неге? Неге бүйттік, бауырлар? Неге бүйттік? Шыныменен неге бұлай істедік? Әргіз Серікжан жүгіріп беріп, ағатай, мына бауырларым бүйдеп жатыр деп, меніменен әңгімелесіп отырды. Мен ағасымын, рухани ағасымын. Жан ауырса келіп, сырласады. Менің де жаным ауырады, сырласамыз. Мен көбінде бауырым, сен сабырлы бол, сен сабырлы бол. Сен ұлттың қызметін істеп жатырсың, сен сабырлы бол. Сені қасақана, сенен сабырсыздық іздеуге, қасақана сені сөйлетуге, қасақана сенен бір қателіктерді шығаруға күресетіндер сенің маңайыңнан табылғалы он шақты жыл болды, ондаған жыл болды. Сен осының бәрін қорытындылай жүр. Абайла, абайла деген сөзді айтудан тамғам жоқ. Алла білуші. Алла білуші. Бірақ тұс-тұстан кеп жабылып, қаншама оған қаралау сөздер, оның отбасы туралы, тіпті анасы туралы не демедік, астағфиралла. Бірақ біз шын мәнінде Серікжанды білмейміз. Оны менен дәмдес болғамыз жоқ, оны менен тұздас болғамыз жоқ, оны менен жүздес болғамыз жоқ. Бар болғаны сырттай ой жота томшумен болдық. Оны не демедік? Оны шпион дедік. Қытайдың шпионы дедік. Қытайдың қызметкері дедік. Қысқасы тақпаған атағымыз қалмады ғой. Рас қой. Неге осы бауырымызға неге осыншама қарсыласып кеттік? Ол бір адам, бірақ оған қарсы сөз айтқанымыз қаншау болдық? Қаншама адам қарсыластық? Неге бір адамға бір қыдыру адам қарсыласып жатқан кезде оның да жүрегі темір емес қой. Ол да адам қой. Оның да жаны бар қой. Оның да сезімі бар қой, бауырларым ау. Осы сіздер мен біздер сияқты, ол да сезімнің иесі қой. Ол да жүректің иесі қой. Ол да адам ғой, өзіміз сияқты, сеніменен біз сияқты, құрметті бауырларым, құрметті жақсылар. Неге біз жабылып оған күрестік? Тек Құдай тағала ғана оның жағында болды. Сізбен біз мойындасақ та, мойындамасақ та, сізбен біз жек көрсек те, Алла тағала қолдады, құрметті бауырлар.
Bağırımız Serikjan'da Allah Tağala koldadı. Memleketimiz koldadı. Memleketimiz koldamasa sizlerden aytkan, keybireulerinizden aytkan ösöktörünüz eğer ras bolgan bolsa, onda Serikjan büytüp kizmet istey almas edi. Mınçalıkta netijege jetmes edi, bağırlarım. Sizlerden aytkandarınız bolak nedi? Sizlerden akıllarınız ben karagan kezde ökünüştü jağdaymen ol əlin güdeyin kizmetin çalgap jatır. Nege? O'nun istegen isi ədil edi. Sizler oylaytın çıxarsızlar. O'nun ağızından biraz ağır sözler çıxdı dep. Ol bir adam, kaytadan oylanayık, bağırlarım, ol bir adam. Biz köp biz. Köp jabılıp, oğan ağızına kigenin aytsa, bir adamın jüreği çıdarmedi. Siz o'nun oranına özünüzdü koyup, sonun kizmetin istep durup, sol kizmetine, sol jumısına estigen sözünün sizdin ağızınızdan çıkan bılapıt benen karalau, jalalau bolsa, siz kayter ediniz. Oylanışsa, siz kayter ediniz. Kanday cevap bergen bolar ediniz. Oylanayık ağayın. Bär bir ol jeñiske jetet. Sebebi ol kalık jakta. Kuday jakta. Allah jakta. Allah onun isin kalasın. Men sonu tileymin Allah'dan. Biz ol atbası men önüm aralasıp, aralasıp kana yemez. Biz dem tuzumuz ben jarasıp oturgan ağa bağırımız. Sonduktan men onun halin sizlerden elde gayda toluk tüsünemin. Elde gayda bilemin. Onun ağır kündöründe de, onun jeñil kündöründe de kasında boldum dep aytsam, bul kaydan gelgen kamkorşu dep kalmañızlar. Ol bärimizdiñ bağırımız. Meniñ bağırım. Kazaktıñ ulu. Ünsüz kalgan eldi Serikjan'ın sözü oyatpadı dep aytıp körüñizçi kanek. Arıñız soğan ruhsat berer me eken şın mäninde? Ol Kıtay siyasatı turalı, Kıtay strategiyası turalı bizdiñ siyasatımızga kanday ülös koskanın biz nege moyındamaymız ağayın? Ol keşegi bir gasır içinde arğı bergi elde ruhun janıştıp alğan süytip özünde bar namıstı älsiretip alğan bizdiñ halkımızga bir kırınan ol tüzügün jok ba? Jañağı uyuktay bastağan sanan oyatkan jok ba? Jañağı saldana bastağan boydu kalpına keltirgen jok ba? Olay etpedi dep kaysınımız aytalamız? Aytıñızçı, tipti siz karşılaşıp oturgan, siz aytıñızçı, oylap körüñizçi. Sananızga salıp, özüñizdiñ jüreginizge salıp, çın mäninde. Aqılıñızga salıp bir wak, oylap körüñizçi. Tuura sizdiñ jüreginiz aq, istep turgan, tiliñiz istep turgan karşılığınızga karşı turar edi. Joq, olay bolmaydı dep sizge akırıp cevap katkan bolar edi. Mada küllelemnin Rabbısı Allah'a den. Allah Tağala özünün kalagan kuluna des beredi. Kalagan kuluna ilim beredi. Kalagan kuluna derece beredi. Kalagan kuluna jiger, kayra, küş beredi. Оған қарсыласушыларды да бір қырынан сынақ үшін көрсетеді Алла Тағала. Міне осы арқылы кімнің кім екені дәлелденіп қалған жоқ па қазір?
Kalık biled ağayın, kalık biledi, kalık sonçalıktı soğur emes, kalık sonçalıktı sezimsiz emes, kalık sonçalıktı akılsız emes ağayın. Senimen bizde tuğan kazak, senimen bizden ata babamız, senimen bizden görü akıldı ağayın. Olar biledi, olar естігенін талдау жасай алады, ақ пен қараны ажырата алады, халық деген дана, біздің қазағымыз дана халық ағайын, көл толқыса көбігі бетіне шығады, ел толқыса тентегі шетіне шығады деген сөзді, міне осы біздің халық айтқан ағайын. Сондықтан біз мына көл толқып жатқан кезде, мына ел толқы, еліміз толқып жатқан кезде, Қытай сияқты зұлмат, елдің зұлымдығын көріп жатқан кезде, тентегі боп шетіне шығу, бірақ сәтте ағайын, ал, нар болып, ер болып, оның алдында жарқылдау, ол серік жандар сияқты азаматтарға тән. Сондықтан ағайын, Бауырымызға мұншалықты қарсыласа бермейік. Біздің қасиетті ата-бабамыз ұстанған хақ дінде Құдай Тағаланың ақиқат жалғыз дінінде қасиетті Құранмен келген хақ дінде соны алып келген пайғамбарымыздың мынандай сөзі бар. Біреуге көңіліндегі өкпесін Үш күн сақтаған адам бізден емес деген. Яғни, мұсылманнан емес деген. Біреуге болған ренішін, үш күн бойына сақтап, ұстап жүрген адам бізден емес деген. Оны біздің қазақ өзінің мақалы арқылы жақсы адамның өкпесі шайы көйлек кеткенше деп қойды. Бұл сөз Жаңағы хадистен алынған ағайын, сізбен бізді тапқан халық дана халық болған, сізбен бізді тапқан халық хақ халық болған, хақта қаласын таныған, біздің бүгінгі кезеңдегідей біреусі анау, біреусі мынау, деп біреусі анағымға, біреусі мынағымға, біреусі өз ойынан дін жасап, үйтіп алты бақан алауыз боп, сиырдың бүйрегі ұқсап, бөлек-бөлек болып, шылдың боғындай, Шашырап кетпеген ағайын, ол жақсысын құрметтеген, жақсысын нәспеттеген, батырын жоғары көтерген. Біз кешегі қазақтың надан көрдік қой. Бізге солай тәрбие берілген. Сондықтан кешегі дана қазақтың өзін, кешегі дана ата-бабамызды, Оқымаған надан деп басқалардың біздің бойымызға, жүрегімізге сіңіріп қойған басқалардың көрсетуіменен танып қалған жоқпыз ба, ағайын? Ал ендеше, біз оқыдық қой. Біздің қолымызда кемінде екіден диплом бар ғой. Біз күллі әлемнің ақпаратынан ақпараттанып отырған, ғылымынан ғылымданып отырған кезеңнің қазақтарымыз ғой, ағайын. Сонда біз кешегі бірлікке неге жете алмай отырмыз? Кешегі батырларын әспеттеген тұлғалы қазаққа неге біз бүгін теңел алмай отырмыз? Неге? Неге біз бүгін өзіміздің ортамыздан шыққан, өзіміздің сөзімізді сөйлеп жатқан азаматтарымызды құрметтей алмаймыз? Неге? Неге олардың Дұрысын дұрыс дей алмаймыз. Неге олардың қасынан табыла алмаймыз? Неге? Неге оларға қарата жау боламыз? Неге олардың істеп жатқан ісін қызғанамыз? Неге? Сізбен бізге де сол ерік беріліп қойған жоқ па? Сізбен біз де соны істеуге қақымыз бар және біз істесек кім қой депті бізге? Ал істеп жатқан азаматымыздың Алдына тікен шашқанды
Özümüzge nege ar sanamadık ağayım? Nege? Hazır bizdin Kazak elinde Kazak elinde tanıtın degen sonday bir uran jürülgönüne 20 yıl boldu. Onu elimge tanıtu biri bokstan tanıttı. Biri annen tanıttı. Al bizdin ata jürtçü. Bizdin ata jürt. Kazaktın basına tüngün hazırgı 21-ci ғасырға тән доп бара жатқан нәубетті әлемге паш ету арқылы қазақты танытқан жоқ па? Біздің қазақ ақпараты өмірінде істемеген істерді, өмірінде жасай алмаған байланысты Серікжан және Серікжан бастаған ата жұрт істеген жоқ па? Қазір 30-ға жуық әлемнің ең үздік ақпарат желілері біздің Қазақстанда қызмет етіп жатқан жоқ па? Біздің Қазақстанға келіп, Қазақстанның үкіметін іздеп жүрген жоқ олар. Қазақстанның басқағы атағы қарағы атағы әлемге жайылды деп жүрген мүйізі қарағайдай деген зиялыларды іздеп жүрген жоқ олар. Олар кімді іздеп жүр? Олар Серікжан Біләшұлын іздеп жүр. Олар ата жұрттың азаматтарын іздеп жүр. Олар сөздерді ақиқат айтып жатқанын білді олар. Жоқ деп көріңізші. Жоқ әлде бұған сенбейсіз бе? Қазір Серікжан бастаған ата жұрт жастары, ата жұрт азаматтары алты тілде әлемге ақпарат беріп отыр. Олар өздері ғана емес, сол ақпаратты әлемнің 30-дай ең ірі ақпарат көздері Құдайдың құтты күні келіп, осылармен сұхбат алып жатыр, сұхбаттасып жатыр. Осылардан ақпарат алып жатыр. Біз оған тағы не дедік? Серікжан мен Қыдырәлі ақпаратты сатып жатыр дедік қой. Оны айттық қой біз. Құдайдан қорықсақ еді ғой. Бір нәрсені біліп айтсақ еді ғой. Бүгін айтқан сөзімізге бүгін жауап бермегенімізбен, тіпті бұл өмірде жауап бермей кеткенімізбен, ертең Құдайдың алдына барғанда жауап береміз ғой ағайын. Құдайдың алдына барғанда не дейміз? Екі иығымызда екі періште біздің не деп, не қойғанымызды жазып тұр ғой ағайын. Дұрыс, Серікжан кейде ренжіп мана айтқанымдай қаншама адам оған аузынан шыққанның барлығына жармасып, аузына не келсе соны айтып, оны менен қарсыласып жатқаннан кейін әрине бір жүрек, 10 жүрекке, бір ауыз, 10 ауызға, бір адам, 10 адамға қарсы пікір айтып жатқасын, оның аузынан кейде артық, кейде ауыр, кейде жосықсыз сөздер шығып кетті. Рас, мойындаймыз оны, біз де мойындаймыз. Мен өз басымда айтып отырамын, үнем айтамын. Ей Серікжан, сен сөз сөйлеген кезде алдыменен ойланып алда, тура ашуың келіп, былайшасын айтқанда жаның ауырып кеткен кезде сөзіңе абайла, сол кезде сенің аузынан артық сөздер шығып кетпесін. Шығып кетіп жатыр, соны абайлашы бауырым, соны абайла деп үнемі айтамын, үнемі айтып отырамын, ескертіп отырамын. Өйткені Серікжан кемінде ең ұзағанда екі аптада осы менің қара шаңырағымда болып тұрады. Рас, алла білуші оны. Себебі екеуіміз ақылдасамыз. Аға деп келеді. Бауырым ісің ілгері болсын дейін. Сосын ескертемін, бауырым, мынау халқыңның жүрегін ауыртып алма, азаматтардың жүрегін ауыртып алма. Тіпті саған
Bilmestik benin sağan karşılaşıp jürgen azamattardın özü de senin bauırın, senin kazağın, senin kandasın, senin ruhlasın. Jigijak bolsa da tuğusun, bir atanın balasımız dep. Olar da eşkaşan jaman görüp kalmaşı. Jüreğinmen jaman görüp kalma. Tap bermedi, köngülün awırsa da jan dünyöngden olarga kei birөөнү болгон жеп көрүүчүлүгүңдү чыгарып таста деп айтып отурам. Мен муну отбасымда гана эмес, үлкөн-үлкөн жыйналыстарда сол бауырлардың, сол ата жұрттың жиналган жыйналыстарында да айттым, әлде неше рет айттым, оны канчама казак тыңдады. Соның барлығы сенің жауың емес. Сабыр адайдың сөзімен өзің айтып жүретұғын, сабыр адайдың сөзімен оның әрбірі сенің жалғызың деп айтатын. Әлхамдулилла сол сөзді айтатынмын мен. Серікжан күлетін, аға мен оны айтайын деп жүргем жоқ, кейде шыдамай кетем деп. Шыдамай кетсең де шыда дейтінмін. Себебі сен тұлғасың, сен тұлға болып келе жатырсың. Бірақ мен бұл сен тұлғасың деген сөзді көп айтпайтынмын, себебі оны мертіктіріп алам ба деп ойлайтынмын ағасы ретінде. Қазақ болып ойлаған түрім. Қазақ үшін, ұлты үшін, ұлтының намысы үшін, ділі үшін күресіп жүрген, өзін, өмірін бәйгеге тігіп қойған Қазақтың осы заманының батыры болған бауырымды ақсатып алам ба деп кей нәрсені жұмсақтап айтатынмын. Тегі қандай бір сөз айтсаң да, біреу сені боқтап жатса да, сен жүрегіңе алма деген сөзді айтумен келе жатырмын ағасы ретінде. Бірақ ет пен сүйектен жаралған бауырымыз жан ауырғасын кейде абайлап, кейде абайламай аузынан кейбір сөздері шығып кетіп жатты. Иә, қате сөздер де шығып кетіп жатты. Оны ол солай сөйлейін деп шығарған жоқ. Оны сіз бен біз солай сөйлеуіне мәжбүрледік кей тұстарда. Рас, мойындауымыз керек. Оның қасынан табылмадық. Оның қасынан табылғанды былай қойып, оны қараладық. Оны тіпті вахабист деушілеріміз де болды. Тіпті солдай кепілдік беріп, қауіпсіздікке тапсырғандары да болды. Ол қызығы айланып келіп, Серікжанның қолына тиді. Тиіп отырды. Неге? Ол ешқашанда олар жапқан жаладан емес еді. Оны менен бірге намаз оқитын ағасымын мен. Оны менен бірге бұл мәселелерді, ағымдарды талқылайтын ағасымын, ағайын. Мынау қайдан келген көсемсіп отырған біреу демеңіз, мен де сіздер сияқты осы елдің азаматымын. Ешкіміңізді де жек көріп отырған жоқпын. Сондықтан әлі де болса бауырларым, біз бауырымызға көмектесейік. Қолымыздан ештеңе келмесе, үндемей көмектесейік. Оған Серікжанның өз сөзімен айтқанда, оның өсегін айтпаудың өзі көмек ағайын. Оған орынсыз жерден ор қазбауымыздың өзі көмек ағайын. Жақсы деген жанның ырысы, жақсы деген бір ауыз сөз, оған қанат. Мына ісің дұрыс болып жатыр деп бір ауыз жылы сөз айту оны бір белеске көтеріп тастайды ағайын.
Оның істеп жатқан ісін қызғанудың не керегі бар еді? Оған Құдай берген Қытай тілінің маманы Қытайдан да артық сөйлейді. Қытай тілінде де ол кез келген шешен Қытайдан артық шешен сөйлейді. Ол ағылшын тілінде хабар беріп үлгірді. Орыс тілінде де хабар беріп үлгірді. Ол басқара бастаған, басқарып отырған ата жұрт еріктілерінде қазір 6 тілде қазақтың бейгүнә жазықсыз жарылған алды о дүниеге аттанып кеткен, артында жесір қалған, жетім қалған түрмеде зар жылап отырған қазақтар үшін қызмет етті. Сол қызметін тіпті де әлемге шұғыл жеткізу үшін ол өзі басқарып отырған ортада 6 тілде аударма жасап таратып отыр. Бұны кім істей алатын еді? Бұл негізінде бір мемлекеттің істейтін ісі. Керек десе біздің мемлекетіміз осы мәселені істей алып отыр ма? Істесе қайда отыр біздің үкіметіміз? Мысалы. Екінші сөзбен айтқанда, біздің үкіметіміз міне осы Серікжан сияқты өзінің бір азаматына осы жұмысты істетіп отыр. Солай деп қарауымызға болады. Сонда бауырларым, біз оған көмектескеннің орнына оның артынан өсегін боратуды бір тоқтатпадық. Қоялық, ағайындар, егер біріміздің намысымызға тиіп жатса, ұлтымыз үшін кешелік. Егер бірімізге тілі тиіп жатса, халқымыздың амандығы үшін, осы азаматтың амандығы үшін, оның істейтін істері үшін кешірелік ағайын. Егер біз оған қарсы сөзімізді доғарса, ол бұл сөздерді айтар ма еді? Айтпайды. Оған оның кісілігі мен адамгершілігі жетеді. Сіздер айтатын шығарсыздар. Ешкім тиіспеген кезде де ол анау жатыр, мынау үндеген жоқ деп бейгүнә жатқан адамдарға тиісті деп. Неге зиялы деген қауым ұлттың серкесі болып есептелінетіндігін бәріміз білеміз ғой. Біз солай танып келгенбіз. Сол зиялылар осы қазақтың 2 жылдан бері Қытайдағы 3-4 миллион қазақтың тағдырына араласты ма? Қанша араласты? Саусақпен санап аларлық. Ал сүйтіп өздерін зиялы санап, ал бірақ халқының ісіне келгенде сондай бейғам, сондай жауапкерсіз болып отырған ел, өздерін ел серкесі санайтын азаматтарға ашынып айту бір қырынан қарағанда ол қателік пе, ағайын? Жоқ. Ол түсінген жүректе қателік емес. Ол өзін зиялы санайтын, анығында зиялылыққа толымды адамдыққа дәрежесі толмайтын жалған зиялыларды шын зиялылыққа қарай сүйру болатын. Шын зиялылық биігіне қарай қолынан тарту болатын. Біз бұны Серікжанның бұл жайлы айтқан сөздерін осы қырынан түсінуіміз керек. Қазір халықтың барлығы кімнің не істеп отырғанын, кімнің қандай мақсатта пікір жүргізіп жатқанын бәрін біледі.
Bilmesek sol keri pikirde aytıp bağırımızdan ayağınan çalıdı gözümüzde ar sanamaytın biz bilmeyi oturmuz. Kalık biledi. Kalık dana. Kalık körögün. Kalık ündemeydi. Bırak jüreğimen bärin biledi. Kalık kezegi kelgen kezenge deyin ündemeydi. Kalık keşirimdi. Kalık sabırlı. Bizdin kalkımız sonday kalık. Elimdi kalık çınını aytkanda. Siz ben biz oylaganday ol tobır emes. Hazır tobır deytin söz çıkıptı. Tobır emes. Kim kalkın tobır dese sol özü tobır bolup kalıw mümkün. Sonduktan mınaw dana kalkımızdı eş deñeni bilmeydi eken dep kalmayık. Kalık jüreğimen özünün tulgalarına duğasın berip otur. Kolun jayıp sonun tileuin tilep otur ağayın. Sonduktan bawırımızga orunsuz ösök jawdıruwdu süytip suudu laylap balık ustawdı koyayık ağayın. Özümüz üşün küresip jatkan, özümüzdün bolaşağımız üşün küresip jatkan, özümüzdün erten eldigimizdün bayanı bolu üşün küresip jatkan bir tulgalı azamatımızdı ayalayık, kasından tablayık kolumuzdan gelse, al ol kolumuzdan gelmese, oğan tek tilekşi bolayık. Onun dürüst istewine mümkündük bereyik. Jüreğimizden oğan tilewles bolayık. Serikjan jäne Serikjan bastagan kazağımızdın tulgalı azamattarı aman bolsun. Ey kudretti Jabbar jarılkaушы jalgız iyem. Sen äwelsiz jäne akırsız, sen mäңгиликтин иесисиң. Sen bizlerdi, küllü adam balasın, küllü әлемді жаратушы және bizlerге отан беруші, bizlerге тәуелсіздікті нәсіп етуші, bizlerге ел басқаратын президент берген, оның айналасында елдің қызметін істейтін Sergizgan siyaqtı kullarındı nesip etken Allah. Sağan sansız, hamattarımın madaktar bolsun. El dep, eldin dili dep, tili dep, dini dep, janın çüpürük kötüygün kullarındı özün korga. Olarga karşı pendeşilik ben bilmey tar oylaw menen уақыттық болса да қателесіп қате пікір тудырып, қате пікір қалыптастырып, қате ойда жүрген бауырларымызды кешіре көр Алла. Олардың бәрін де ақиқат жолыңа сала көр. Бәрімізді де өзіңнің хақ жолың, сырат ал мұстақым жолыңмен жүруді, өзің берген осы отанды қияметке дейін аман ұстауды Allah özün nasip et. Elimizdin irgesin bütün et. Elimizdin tutkasın ustauşı el ağamızga Allah amandık ber. Elimizdin birligin bayan et. Kıtay siyaqtı elderde zulümdük görüp jatkan bawırlarımızdı basına töngen zulümdüktan özün kutuldur. Олардын елимизге келип, елин, динин, дилин табуун насип эт. Елимиздин иргесин бүтүн эт Аллахым. Сергижан бастаган ата журттагы барша бауырларыбыздын истерин илгерет.
Bәрімізді бір тілек, бір ниетте, жақсылық жолында бір-бірімізді қолдауды нәсіп ет. Қашан да бауырымыздың қасынан табылуды нәсіп ет. Елімізді аман, жұртымызды тыныш қыл. Алла. Және пенделік пен түсініктің төмендігінен ойламай, терең ойламай қателесіңкіреп бауырларына түсініксіз пікірде болып жүрген бауырларымызды да кешіріп дәрежесін көтере көр. Қазақтың әр азаматын тұлғадан ет, тұлғалылардан ет. Шынайы өзіңнің құлың, Мұхаммедтің үмметі, қазақтың нағыз ер азаматтарынан ет. Осы сөзімнен артып кеткен жері болса, кешіріңдер, бауырларым, біз Алла берген тәуелсіз отанда еліміздің заңымен жүріп, президентіне бағынып, көк туының астында аман есен күн сөнгенше сөнбей тірі жүруді нәсіп қылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. 2018 жылы 19-шы желтоқсан Алматы қаласы Құлкерім елемес.